Саламатсыңдар ма, балалар? Саламатсыздар. Сәлемдесу өзіміздің рәсімімізді орындап жіберейік. Отырыңдар, рахмет. Өтетін тақырыбымыз Т әрпі, балалар, иә? Т әрпі, балалар, қараңдаршы, қалай Т әрпі жазылады. Көрдік па? Енді осы Т әрпін ауада жазамыз. Ауада кәдімгі ручкамызды ұстап алдық, ручкамызды. Ал кеттік. Т, бір сызық. Одан кейін ортасына бір сызық. Одан кейін мына шетіне тағы да бір сызық. Төбесіне бүйтіп тұрып шақшасын жазып қоямыз. Балалар, түсінікті ма? Отан, отар, тастан, атта, аттата. Буындар берілген. Буын буынға бөле аламыз ғой, балалар, иә? Осы буындардан біз сөздер құрастырамыз. Сөздер құрастырамыз.